қайырлы күн оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар сонау 60-шы жылдары бекеннің атағы жер жарардай дүркіреп тұрды бес мыңнан астам қой үйір үйір жылға қора толы сиыр бір емес үш бірдей жап жасай елді жар етіп алған 60-шы жылдың соңына қарай бәйбішесі гүлжаннан туылған тұңғыш ұл перзентінің құрметіне ұлан асыр көкпар той берді салымға тігілген қара есебі жоқ жан жақтан ат терлетіп ең мықты шабандоздар бәйге шапты бос қол қайтқан ешкім жоқ бәрінің де қанжығасы майлап риза болып тарасты ұлының есімін берген деп ата. бала дегенде ет жүрегі елжірегенмен оған тең келер қатыгез адам жоқтың қасы еді үш құлындай көретін қаласа қамшымен сабап қаласа тепкілеп ұрып соққаны соққан ол кезде ажырасу соттасу дегеннен бейхабар әйелдер басына не күн туса да міз бақпай шыдап жүре беретін таң қараңғыдан тұрып бірі биесін бірі сиырын сауып сексеуіл жинап қазан қазан сүт пісіріп қымыз таппайтын. тыным құдай берген жыласа болды әйел, дереу қол көтере жөнелетін ертелі кеш тыным таппай бала туып бар жағдайын жасап тілдерін тістеп жүрсе де үшеуінің де көрген күні осы болып қала берді құдайбергеннің еркелігі соншама жалғыз өзі он балаға тең келетін әкесінен көргенін үйренген бала өте бұзақы болып өсе берді әке анадан бұрын тілі шықпай жатып айтқан сөзі боқтық анасына деген мүлдем сый құрметі жоқ бәйбішеден екі ұл үш қыз екі тоқалдан тағы төрт төрттен сәби дүниеге келіп он үш баланың әкесі атанды екі тоқалдан туған ұл перзенттеріне аса қатты көңіл аудара қойған жоқ тәрбиелеріне көбінесе аналары көңіл бөлді ал құдай бергенді бір елі жаннан тастамайтын тіпті мектепке де берген жоқ тұла бойы тұңғышы болған соң ба әлде мінезі түр әлпеті өзінен аумай қалған соң ба ол дегенде шығар жаны бөлек бар байлықтың бәрін аяғының астына үйіп төкті тіпті ауылдың әкімінде жоқ сол кездегі хит көліп, нива автомобилін ең алғаш болып құдай берген тізгіндеді дәл әкесінен аумаған мейірімсіз тас жүрек қатыгез болып ержетті өзге бауырлары оған қызғанышпен қарайтын олар қора тазалап мал бағып жүргенде берген тындырып жатқан бір жұмысы жоқ көлігін мақтанып бары бері зырылдап жүретін бауырларына бас көз болуды әкесі бұйырған соң өз міндетін асыра пайдаланып кейде өз бауырларын қамшылап сабап алатын бауырларының көрмеген қорлығы жоқ осылай жүргенде 80 сексенінші жылы қыстың қара суығында ауылға індет жайылып бекеннің бес мыңдай қойының қара малының басын жалмап өтті соншама жылдан бері жиғаны еш болған соң кімде болсын күйінері анық күйінгені соншама жүрегі шыдамай көп өтпей қалған малын үш әйеліне бөліп беріп дүниеден өтті қара шаңырақ үй жайға ие болып тұңғышы берген қалды екі тоқал малын айдап бала шағасымен өз арбасын өздері сүйреп кете берді қаншама жылға ауыр тіршілік ұрып соғудан әбден қажып денсаулығы сыр бере бастаған гүлжан тұңғышын үйлендіргенді жөн санады оңы мен солын ажырата алмайтын сауаты жоқ мейірімнен жұрдай жігітке өзі секілді мейірімсіз қатыгез ата ана ғана мал үшін қызын берді дәл әкесі секілді олда жары зағираны құлындай көріп әкесінен көргенін жасап жөнсіз ұрып соға беретін малдың жанында жүргенімен малдың жай күйінен мүлдем хабар жоқ жігіт әкеден қалған аз малдың да күлін көкке ұшырды аман есен қалғаны тек оншақты сауын сиыр екі тоқалдың балдары болса мал жайын көбейтіп атақтарын кеңге жайылып бай бақуатты болып кетті оның бәрі екі әйелдің ұлдары жастайынан малға қарап өскендерінен болар жарының қорлығынан әбден мезі болған байғұс күлжан ұлының күйігіне шыдай алмай қан қысымы жоғарылап қайтыс болды бар ауыртпалық зағираның мойнына артылды бар сүйеніші соққыға жығылғанда араша түсер қорғанышы, басынан сипап ақылшы болып өз анасы бермеген махаббатты сездірген анасы енесі дүниеден өткен соң тентек күйеуінен қашып кеткісі келіп қаншама рет талпынса да еш кете алмады көздері жәутеңдеп жасқа толып бар үмітіміз сізде бізді мына қатыгез ағамыздың қолына тастап кетпеші дегендей қараған қайын сіңілеріне қарап кете алмайтын солар үшін талайрет арқасын қамшыға тосып тентек ағаларының соққысынан қорғап қалқан болып жүрген соң үш қыз айдана маржан сымбат жеңгелерін анасындай көріп кетпеуін жалынып сұрайтын үш қыз үшін осы үйде қалуға бел буды одан бөлек өлер алдында енесіне берген осы балаларға қамқор боламын деген уәдесі тағы бар солар үшін өзін құрбан етті тәңірім бізді аяй көр мына қатыгез мейірімсіз хайуаннан да бетер адамның мұз болып қатқан жүрегін жібітіп мейірім ялата көр бейкүнә мына үш қарындасын оның жауыздығынан сақтай көрші құдайым бұл сөздерді зағира күніне мың қайталап айтатын Құдай берген айналдырған он шақты сиырын айдап қырға кетіп мас күйінде сиыр да жоқ басқа да жоқ шаң топыраққа аунап үйіне домалап әзер келетін артынан інісі сәкен барып малдарын айдап келуші еді зағира күн сайын сол сиырларынан сауған сүтін бөтілкелерге құйып мотоциклге мініп алып алпыс шақырымдай шалғайда жатқан қалаға барып дүкенге өткізіп азық түлігін алып қайтатын одан бөлік маскүнем күйеуіне бір бөтелке харам су арағын алып қайтады оны алмаса келген соң исуас байы аяусыз соққыға жығатын басқа азық түлікке жетпей қалса да амалсыз сол харам арақты алуға мәжбүр еді наурыз айында сиырлары суалтып сүті азая бастады ары тартса арба сынады бері тартса өгіз өледі нің күйін кешіп жүрді Ара қалса азық түлікке жетпейді алмаса күйеуі аямайды қойшы жеп жүрген таяқ қой ана балдар аш қалмасын деген оймен арақтың орнына керек азық түлігін алып қайтты Қырбасына барып шып тшып қайтуға дайын тұрған отағасы әйелінің құрқол келгенін көргенде ал алжасты онсызда грамдап аз аздан сатып алған азық түліктің бәрін жерге шашып төгіп тастады баға малғын. сенің мұның не өзің де жейсің ғой осы тамақты обалынан қорықсаңшы менің дәрім қайда мен саған ескерткенмін жоқ жоқ дәрі дейді ғой қайдағы дәрі заһарыңды ішіп өле қалғыр мына бір әке бір шешеден туған бауырларыңды аясаңшы и сенің тілің шығайын депті ғой сайқал кәне кел Құдай берген зағираны қуалап жүріп аямай қамшымен сабат қашуға дәрмені қалмай жерге құлаған әйелін ішінен бүйірінен тепкілей берді әйелдің астынан қан кетіп жан жағы қып қызыл қанға боялды қанды көріп шошып кеткен берген басы ауған жаққа қаша жөнелді қыздың үлкені айдана алыстағы көршісі халида апаны көмекке шақырды ол кезде жедел жәрдем деген бірі ауылда біреу ғана оны табу қиынның қиыны алпыс жылда көрген білгеннің бәрін қолданып зағираға қолынан келгенше көмек көрсетті өзінің жүкті екенін сезініп үлгермеген әйел байғұс баласының түсіп қалғанын білгенде жер құшақтап етегі жасқа толып қалды қатыгез күйеу сол қашқаннан үш төрт күн үйіне оралмады екі күн өтіп зағира дәрмені қалмай дене қызуы көтеріліп орнынан тұра алмай жатып қалды күнде таңертең мотоциклдің дауысын еститін халида апа екі күн тұп, тыныш болып қалған соң алаңдап көрші жас келінді іздеп келіп күйіп жанып жатқан жерінен үстінен түсті бұл жолы да көмектесіп емдік шөптерден қайтпа дайындап ішкізді зағираның ішінде қан ұйып қалғанын бірден түсінген апаның қайнатпасының арқасында зағираның ішкі организмі тазаланып өз өзіне келе бастады екі үш күн бойы қалаға бармаған соң үйде жейтін түк жо. айран сүт ішіп амалдап жүрді Оң баған құдай бергендім болмағандай сол баяғынша мас аяқта тұра алмайтындай жағдайда үйіне оралды қаншама жыл ағасынан қорқып басын көтере алмай жүрген сәкен шыдамы таусылып ағасын аямады қапқа салып аузын байлап қаншама жылғы ішінде жатқан ашу ұзасын сыртқа шығарып аямай қамшылады мәссаған сен қандай бауыр қандай күйеусің өз балаңды өлтірген жауыз сенің өмір сүруге хақың жоқ анам да сенің күйігіңе шыдай алмай көз жұмды енді өз өмірін біз үшін құрбан етіп анамыздың орнына ана болып жүрген жеңгемді өлтірейін дедің бе ағам деп үндемей келдім әкемнен қалған малдың бәрін арам өлтірдің бізді аш қалдырдың жетер енді Шыдамын таусылды тәубеңе келетін кез жетті қайным қой олай етпе өлтіріп қоясың бұл оңбағанды неге аяйсың ай жеңге саған бізге көрсеткені аз ба осы күнге дейін істегеніне жауап берер кез келді Бізде адам емеспіз бе қайтесің жаман болса да ол бауырың емес пе мұндай бауырдан садаға кетсін барынан жоғы ұрмашы ұрма -шырма. Женге, зағира жалбарына жүріп жаман болса да жолдасының ісінен арашалап қалды бірақ сәкен ұрғанын тоқтатқан мен ағасын аяй қойған жоқ екі қолын арқан мен алдына байлап бір бөлмеге қамап дәретке шығатын ұтыс қалдырып есікке үлкен құлып салып қойды терезені темір қоршу мен қоршып кішкентай ғана тамақ беретін тесік қалдырды қайным сенің мұның не ол тек осылай ғана тәубесіне келе алады басқа амалым жоқ оны осылай қамап ұстамақсың ба Женге мені дұрыс түсін оны осылай ғана өзгерте аламыз сендерге де малға да өзім қараймын уайымдама бәрі жақсы болады ол өзгереді Өзгерет деп ойлайсың ба иә тек көп уақыт қажет амал нешік осылай түзелет десең солай ақ болсын ол үшін біз үшін де осылай болғаны дұрыс болар біраз уақыт өтіп есін жиған соң құдай берген құтырған иттей ырылдап айқайға салды Қайсың барсың шығарыңдар мені мен сендерге көрсетем әлі иттің күшігі боқмұрын и қатын кәне ашы есікті аға жетер енді айқайлағаныңнан еш пайда жоқ осы құтырғаның жетер әбден мезе еттің бәрімізді қашан тәубеме келгенше осында отырасың е еттің баласы осыдан қолыма түскін сенің дәуренің бітті менің дәуірім келді сенің жасамағаныңды мен жасаймын тәубеңе келсең шығасың келмесең осылай қамауда мәңгі жатасың ағасы мен інісінің әңгімесі осы жерден аяқталды зағира күн сайын терезенің алдына ас ауқатын қойып қоя. алғашында қырсығып аударып тастайтын екі күн өтер өтпес көндігіп тамағын жеп ыдысын қайта қойып қоятын дәрет сіндірген ыдысын кешке қарай сәкен алып шығып тазалап қайта кіргізіп қояды алғашқы күндері айқайлап шыңғырып елдің бәріне маза бермейтін уақыт өте келе бірте бірте дауысы бәсеңдеп үні шықпай қалды бұл қамаудағы өмірге көндіге бастады сәкен сиырларының жайын жасағаны соншама жайылымнан желіндері жерге тиейін деп талтаң талтаң басып әрен қораға жететін зағира бұрындары бір дүкінге сүт айран өткізіп жүрсе енді екі шеуіне таратып тұрмыстары бір шама жақсарып қалды Құдай берген күн сайын әйеліне босатуын сұрап жалынатын бірақ зағира сәкенің сөзінен асып өз еркімен ештеңе жасай алмады бір жағынан бұрынғы қалпына түсе деген үрей маза бермейтін осылайша қарашаның қара суығына дейін қамауда отырды сиырлары түгел бұзаулап малы екесе көбейді қара суықта ауырып көк жөтел маза бермеген соң ағасын аяп бостандыққа шығарды арақ ішпеуге ешкімді ұрып соқпауға тек үйде тыныш отыруға уәдесін алып ант су ішкен соң ғана келісіп бостандық берді Құдай құдайберген біршама өзгеріп момын адамға айналып сәкенге көмектесіп қорасын тазалап малдарына жақсы күтім жасап жүрді ешкімге соқтықпай жан адамға зиян келтірмей үн түнсіз жүрді көктем шыға былтырғы өгіздерін сатып сәкен де шаңырақ көтерді біріншісін түсіріп алған соң зағираның қайта құрсақ көтеруі қиынға соқты аллаға тәубе келіні де өзі секілді қарапайым түсінігі ол, тәрбиелі ибалы қыз болып шықты екеуі өте жақсы тіл табыса кетті алмагүл сәкеннің келіншегі үнемі абысынына күтім жасап ауыр тірліктің бәрін мойнына алды бұрынғыдан сиырлары көбейіп он бес сиырдың сүтін игеріп сүт айранға қоса күбі пісіп майын құртын да сатып әжептеуір табыс таба бастады екі жеңге бірігіп жүріп қайын сіңілдерін құтты орындарына қондырды ананың орнын жоқтатпай тіпті өздерінің артынан келген дүниелерін де қосып жасауларын үйіп төгіп берді сөйтіп жүргенде 85-ші жылы құдай берген мен зағираның тұңғыштары ғалымжан дүниеге келді тұңғышы дүниеге келгенде жора жолдастары жумайсың ба деп қоймаған соң соларға той жасап достары желкелеп қоймаған соң баяғы бөтелкелес досы арақтан аздап ұрттап еді одан әрі нәпсісін тыя алмай біршама басайып қалды сол ішкеннен қайта тоқтай алмай інісінің көрсеткен қорлығы есіне түсіп көзін шел басып тосыннан сәкенге тап берді екеуі алса кетті екеуін ажыратпақ болып зағира араша түсіп әлек болғанмен екі еңгезердей еркекке шамасы жетер емес берген жердегі құманды алып інісін ұрмақ болған алайда сол құман зағираның шекесіне тиіп маңдайынан қан сорғалай бастады бесікте жатқан нәресте де ұрыспаңдаршы дегендей шырылдап жылай берді сәкен әрең дегенде ағасын жеңіп қолын артқа байлап сол баяғы жазасын тағы қолданбақ болып бөлмеге қамап қойды алайда бұл жолы құдай берген тыныс жатпай өз өзіне қол жұмсамақ болып көйлек шалбарынан арқан жасап асылып қалмақ болған терезеден астамағын бермек болып ішке көз жүгірткен зағира жолдасының асылып тұрғанын байқап зәресі зәр түбіне кетіп ыдысы қолынан түсіп бар даусымен шыңғырып жіберді қатты шыңғырған дауыстан сәкен жүгіріп жеңгесінің жанына келіп мән жайды сұрап еді шошынған жеңгесінің үні шықпай тек саусағымен ішті нұсқап көрсетті ағасын көрген бойда жүгіре барып дереу босатып алды алла сәтін салып кеудесінен жаны шыға қоймаған екен аға ағатайым көзімді ашшы мені кешірші аға мен бұлай боларын білген жоқпын ғой мен тек сенің өзгергеніңді қамқор аға асыл әке жақсы жар болғаныңды қаладым өлмеші аға мейлі ішсең іше бер тек арамызда аман сау жүрсең болды зағира кішкене өзіне келіп етегі жасқа толған қайын інісін жұбатпақ болды қайным қой өзіңді кінәлама сенің еш жазығың жоқ қара ол тірі тыныс алып жатыр құдайға да жақсы адам керек деуші сол сөз рас қой деймін бұл албастыны тіпті құдайда керек етпей тұрған секілді ол оңайлыққа өле қоймас жеңге мені кешірші қой деймін жылама әне қара көзін ашты есін жийді. Құдай берген өзін шын мәнінде өлтірмек болды ма әлде інісі мен әйелін осы жол арқылы қорқытып жеңбек болды ма әйтеуір бұл жағдай оны жеңіске жеткізді сол күннен бастап үйінде жатып ішер маскүнемге айналды аман есен жүрсе болды деп арағын сәкен өз қолымен алып келіп беретін көп ұзамай сәкеннің өзі де ұлды болды ағалы әнілілерден туған қос бауыр құлын тайдай ойнақтап қатар өсті құдайберген өзімен өзі үйде жатып ештеңемен шатағы болмай жата беретін әулеттің екі бірдей ақылды сабырлы келіні зағира мен алмагүлдің сәкеннің еңбекқорлығының арқасында мал жайы көбейіп жылдан жылға байи түсті екі жылдың басына қарай берген екі ұл төрт қыздың әкесі атанса да еш жауапкершілікті сезінбей сол баяғы күйін кешіп жүре берді сәкеннің болса екі ұл екі қызы бар бала болған соң он баланың басы бір үйгі сыймасы белгілі болмашыға таласады бірін бірі ұрады құлатады екі анада өз баласын қорғаймын деп екеуі де сөзге келіп түсінспеушілік туындап бір біріне қабақ түйіп үйдің берекесі ғашты. Дүне біткен соң сәкеннің жары алмагүл байлықтың буына масайып абысына деген сый құрметі күн өткен сайын азая түсті ақыр қырғын жанжалға ұласып зағира маскүнем күйеуі мен бала шағасын жетектеп малы көп ауылдың бір шіріген байына шопан болып атарына қонсаударды. аударды малды да өзі бағып сүт айранын қаймақ майында да күн көріп отырды бұрынғыдай қалаға тасып әуре болмайды күнде таңертең ертемен алыс атарлар үйінен өздері келіп алып кетеді олардың қоныс аударғанын естіген қайын атасының тоқалдары келіп көмек қолын созбақ болған алайда зағира олардың көмектерінен өз еркімен бас тартты. алайда үлкен тоқалдың ұлы асқардың қалада үлкен дүкені барын біліп не бәрі 15 жастағы ұлы ғалымжанды асқардың қол асына жұмысқа жіберді әйелі қанша қарсы болған мен сәкен жеңгесі мен ағасының хәл жағдайын сұрап жиі келіп тұрды үйге қайтуға жалынған мен оған келісер жеңге болмады көмектің бәрінен бас тарты өте еңбекқор мінезі анасынан аумайтын ғалымжан қаланың тұрмыс тіршілігі тез ақ үйренісіп кетті асқардың сеніміне кіріп оң қолына айналды дүкеннің үлкендігі соншама кіріп шығып жатқан тауарларды есептеу мүмкін емес болатын осы орайда есеп қисапқа шебер жігіттің табысы молая түсті екі жыл өтер өтпес қала маңынан жер алып үй салып әке шешесін көшіріп алып келді әрине бұл үй жай тек өзінің тапқан табысына келген жоқ анасы да біршама ақша жинап қойған болатын одан бөлек зағираны өз анасындай көретін айдана маржан сымбат әпкелері де қолдан келген көмектерін аяп қалған жоқ жабыла жүріп жеті бөлмелі үлкен үй салып бітірді қалаға жақын газ суы бәрі бар ауыл ол. мал ауылдағы бұрынғы көрші таныстары да осы ауылға қоныс басқа жер дегені болмаса көбісі сол өздерінің таныс білістері алла қолдап жақыздың да жа қыздың да ешбір әкесіне ұқсап тумаған бәрі де шетінен ақылды сабырлы еңбекқор берген қалаға көшсе де сол баяғы әдетінен айырылар емес бірақ бұл жерде тіршілік басқа бұрынғы тыныш заман артта қалған Бір рет көршілерінің мазасын алып уақытша қамауда да болып таяқ жеп шықты тек соның арқасында бұрынғыдан сәлде болсын ішуін азайтты бір ішпесе одан жақсы адам жоқ бір ішсе бітті он 15 бес деп тоқтай алмай қалады тіпті қара тізімге ілініп біреудің үйіне ұры түссе біреуге бірдеңе болса бітті полиция келіп дереу тергеуге алатын таяқ жеп жеп әбден қорқып қалған құдай берген арақтан сәлде болсын тыйылған мен мүлдем қойып кете алмады ішкісі келіп құмар қысқан кезде есінен айырылып жанжал шығарып зағираның бір жерін көгертетін зағира үндеме көнгенмен есей бой жетіп қалған төрт қызы жан жақтан әкелерін жеп қоя жаздайтын ғалымжан тұмбай еңбектеніп үш қарындасын тұрмысқа беріп кенже қарындасы гүлжан мен інісі дарханды оқуға түсіріп отыздан аса дүкенде жұмыс істейтін бір жылдай аз уақыт сөйлесіп жүргені, сабырлы раушан қызбен шаңырақ көтерді тойға жиналған адамның санында шек болған жоқ жағдайлары жақсарып бір пайдасы тиіп қалар деген оймен зағираның келіні алмагүлде де кішірейіп түп болмағандай келіп тойдың басы қасында жүрді тойсыз болмай ақ құдайдың құтты күнінде арақ шетін Құдай берген әбден қызып масайып өз інісі сәкенмен жаға жыртысып тойдың шырқын бұзды соңғы кездері көрші ауылдастарынан әбден ұятқа қалған зағира маскүнем жолдасының арағына ұйықтататын дәрі қосып беріп сілесін қатыратын жаңа түскен келінінің артынан қуып келетін құдаларының алдында масқара болмау үшін тағы да сол әдісті пайдаланып күйеуін ұйықтатып тастады осылайша келіннің төркіні бас құдаларын көре алмай таныса алмай кетті келін ененің топырағынан жаралған деген сөздің дәлелі ме әлде жай ұқсастық па бір аллаға мәлім бірақ таң қаларлығы раушан да кішкенайынан өгей ағасы мен жеңгесінің қолында әбден қорлық көріп өскен қыз болатын осы себепті де ғалымжан дәл осы қызды таңдаған болатын Не бәрі екі жасында әкесінен айырылып одан қалды жеті жасында тағы да өгей әкесінен айырылып әке мейірімінен мағрұм болып өскен бой жеткен тұрмысқа шығып қайын атасын өз әкесіндей жақсы көріп мейіріміне бөленемін деген үмітпен өмір сүріп келе жатқан болатын алайда қайын атасы өзге түгілі өз перзенттерін әкелік мейірім сыйламағанын қайдан білсін келіндік көмірі басталған сәттен ақ атасының бар жағдайын жасаушы еді ата тамақ ішесіз бе ата шай ата киімдеріңіз кір болып қалыпты жуып берейін бе деп үнемі қамқор болып жүретін тіпті атасы мас кезінде үйдің басқа мүшелері құдай бергенмен бір дастархан басына отырғысы келмей бөлек тамақтанса да келіні еш қысылмай жиіркенбей атасымен дастархандас болатын өйткені жақсы болсын жаман болсын әкенің орны бөлек екенін жас келіннен артық ешкім түсіне алмаушы еді бірақ оның қамқорлығына мейірім махаббатына атасы боқ ауыз сөздермен ұрысып жүріп жауап қайтарушы еді тіпті қол көтеріп ұрып жіберуіне шақ қалған кездерде орын алды атасына деген мейірім сүйіспеншілігі азайып орнын жек көрушілік өшпенділік жаулай бастады ғалымжан үйленгелі өзгеріп әкесі үшін әйелінің алдында намыстанып әкесіне жиі дауыс көтеріп ішпеуін сұрайтын ал оның өзгергенін келінінен көріп құдай берген келіні келінімен өштесіп бет алды боқтап жекіріп отырғаны раушанның көңілін қалдырды зағира үнемі келіні үшін күйіп пісіп бергенмен сөзге келіп қалатын үш айдай уақыт өтіп раушанның жүктілігін біліп қайын жұртының қуанышында шек болмады енесі үйдің тірлігінен алыстатып барынша күтім жасауға тырысып келіннің алдына түсіп жүгіріп әлек азғын ғана келіншектің жүктілігі төртінші айға жетіп қимылы сезіліп іші шыға бастады ғалымжан әр түнде алақыны мен бөбегінің әрбір қимылын сезініп шаршауы шығып тәтті ұйқыға кететін сол күні зағира мен құдайберген ауылдасының тойынан келді тағы да сол араққа алған барған жерінде біреумен жанжалдасып қалып үйге кіре бере әйелінен өшін алмақ болып айқайлап боқтап болар емес зағираның да шыдамы бітіп қарсы сөйлеп еді жатқан жерінен ұшып тұрып алдымен жұдырықтап құлатып соңынан аямай тепкілей бастады енесінің шарылдаған дауысын естіп сырттан жүгіріп келген келіні ажыратпақ болып еді бар күшімен кеудесінен итеріп жіберді өзі қыл шыбықтай нәзік келін бұл соққыға төтеп бере алсын ба ұшып барып дәл ішін үстелдің бұрышына соғып еденге құлап ішін ұстаған күйі есінен танып қалды оңбаған сен не істедің келін солай қол көтере екен жоғал көзіме көрінбей құра. бар дауысымен айқайлап есеңгіреп тұрған күйеуіне асы үйден жүгіріп барып пышақ алып қорқытып үйден қуып жіберді ұлының аямасын білген әке басы жаққа қаша жөнелді зағира алдымен жедел жәрдемге соңынан ұлына хабарласып көмекке шақырды екеуі де жедел жетіп келгенмен қуаныштан төбесі көпке бір елі жетпей жүрген екі жастың үміттері үзіліп қуаныштары көпке созыла қоймады небәрі алақандай ғана болған сәбиді дәргерлер анасының құрсағынан сорып алды ессіз атасының кесірінен анасы баласынан бала анасынан айырылып жер құшақтап қала берді ғалым жанкіп кішкентай жұдырықтай жансыз ұлын назараттың бір шетіне өз қолымен жерлеп келді жүйкесіне қатты соққы алған раушан байғұс ешкімге тіл қатпай ешбір қимылсыз көзінен ыстық жас моншақтары төгіліп үш күн бойы тірі өлік секілді жата берді бұл уақытта келіннің жай күйінен бейхабар атасы қорқа қорқа үйіне оралған болатын қорқынышы бекер еместей еді ашу ызадан бұлығып жарылардай болып жүрген өз олы есіктен кірген әкесінің дереу жағасына жармасты әке сізді әке деп атауға арланам сіз өзі қандай адамсыз не істегеніңізді білесіз бе бізді қинағаныңыз аз ба дүниеге келмеген немереңізде неңіз бар еді әліңіз тек әлсіз әйелдерге жетеді ме тасып бара жатса кәне мені ұрыңыз ұрыңыз деймін балам мен бұлай боларын білмедім мені балам деп атаушы болмаңыз Сізде әкенің барынан жоғы жақсы бұдан былай арақ ішкеніңізді бір адам баласына зияныңызды келтіргеніңізді естісем не көрсем менен аяушылық күтпеңіз әкем екеніңізге де қарамаймын көзіме көрінбей кетіңіз сол кездегі әкенің жүзіндегі қорқынышты көрсеңіз ғой бір жағынан аясаң бір жағынан өзіне сол керек дейсің бұл жағдай әкесіне біраз уақытқа ес жинауына әсер етті үн түнсіз ешкімге зиянын тигізбей күніне жүз грамнан ғана ұрттап жүрді сол 100 грамды ішпесе ашуға бұлығып зағираға айқайлай беретін сол себепті де зағира өз арағын әкеліп күніге 100 грамнан бір тамшыда артық бермей жасырып жүрді раушан ауруханадан үйіне шығып атасын көргенде қаққан қазықтай бір орында бір неше минут тұрып қалды да ашуланған күйі өз бөлмесіне кіріп кетті әлде де жас келін ақылды сабырлы оның орнында басқа біреу болса атасын қарғап айқайға салып жағасына жармасар ма еді кім білсін қайын атасымен жүздесуден қашып жүргенмен бір шаңырақ астында тұрған соң бұл мүмкін емес еді алла оны солай жаратқан болса біздің қолымыздан не келсін үлкен кісі олай сыйламауым дұрыс емес болар әкемдей кісіні құрметтемегенім дұрыс емес алла жолына тапсырдым деген оймен атасына мінез көрсетпей қас қабағын түймей ас тамағын дайындап сый құрметін көрсетіп жүрді осындай дана ақылды кешірімшіл келіннің болғанына зағира аллаға күн сайын шүкіршілік ететін ғалым жанда жар таңдаудан қателпегені келіншегің осы көркем мінезі үшін бар асылда алдына үйіп төгіп құрметтеп бірде бір боқтық сөз айтпай тек сүйіспеншілігін білдіретін Олы сезім махаббаттарының беріктігі мен сезімдерінің шынайылығының арқасында араға алтай салып алла тағала екі жасқа тағы әке шеше болу мүмкіндігін сыйлады бұл уақытта маскүнем қайын өз қыздарынан көрмеген сый құрметті өзін әкедей көрген келіннен көріп сезінгені үшін біраз нәрсені ойға түйді келіннің жүкті екенін біліп ашу ызаның орнына бойын қуаныш билеп өткендегі қателігін қайталаудан қорқып ішіп жүрген 100 грамм арағында қойып кетті әрине оңайға соққан жоқ қиналса да төзе біліп түбі жеңіске жетіп күнемдіктен құтылды бұл жерде зағираның еңбегінде атап өтпеске болмайды жолдамының қиналмауын қалап маскүнемдіктен құтылуға көмектесетін неше түрлі дәрі дәрмек әкеліп беріп ауруынан жеңіл құтылуға қолдан келгенше қолдау көрсетті мал бағуды білмесе де бауыздауды сойды қатыратын бір қараны жалғыз өзі құлататын қара күшке ие құдай берген тапсырыспен ірі қараны сойып жіліктеп күніне бес он мың теңге тауып бар тапқанына келіне тәтті ашы, шоколад жеміс жидектің түр түрін жерік болуы мүмкін деген заттың бәрін алып келіп тоңазытқышты толтырып қоятын біразға дейін қайын ата мен келіні бір бірінен жасқанып жүргенмен уақыт өте келе раушанның бала күннен бері келе жатқан арманы орындалып атасы әкесіндей қамқор жанға айналды уақыт сағаты жетіп раушан келін шекесі торсықтай салмағы бес келі палуан жігітті дүниеге алып келді ұлан асыр той болып бүкіл ағайын туыс ұл қыздары бас қосып алғаш рет ішімдіксіз той өтіп ұрыс керіс жанжалсыз бәрі көңілді отырып тарасты немересінің ата деген сөзін естігенде ет жүрегі ел жіреп, ол үшін жанын беруге де дайын тұратын бәрі де ұмыт болып бұл шаңырақта тек бақыт пен береке мәңгілікке тұрақтады әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық